Оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев Еуропалық қайта құру және даму банкінің Қазақстандағы директоры Агрис Прейманиспен кездесті. Жүздесу барысында тараптар екі жақты бірлескен жобалар жайын талқылап, алдағы жоспарлармен бөлісті. Оңтүстік облыстың әлеуметтік экономикалық көрсеткіштері банк өкілдігімен ауыл шаруашылығы, коммуналды шаруашылық, инфрақұрылым, автожолдар салу салаларында бірлесе жұмыс істеуге мол мүмкіндіктер береді. Өңір басшысы осы орайда қаржылық институт өкілдерін бірлесе жұмыс істеуге шақырды. Алдағы уақытта Шымкент, Түркістан, Кентау қалаларының инфрақұрылымдарын дамыту бойынша жұмыстар жүргізуге мүдделі екенін жеткізді. Бұл банкпен бірлесе жұмыс істеу теңге айналымын нығайтады. Пайыздық ставкасы басқа банктермен салыстырғанда өте төмен, деді Жансейіт Түймебаев. Айта кетейік, Еуропалық қайта құру және даму банкі 1991 жылы орталық және шығыс Еуропада жаңа дәуір орнату үшін құрылған. Ол елдердің ашық сауда экономикасына көшуіне ықтимал ететін, сондай-ақ жеке және кәсіпкерлік қызметін дамытатын жобаларды инвестициялайды. Банктің Қазақстандағы директоры Агрис Прейманис оңтүстік Қазақстанда бірлесіп қолға алған жобаларды тізбекте облыстың ауыл шаруашылығы саласы, баламалы энергия көздері инвесторлар үшін тартымды екенін айтты. Кездесу қорытындысы бойынша тараптар алдағы уақытта нақты ұсыныстар негізінде жұмыс істеуге уағдаласты.